18 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Юлсызлық кіші ғұмырларын алып кете. Жартыласы да скорый қалды, кіралмады. Бейіктау районының Байкал ауылын күзгі пышырақтан кім құтқарыр? Бұқақта Ниязы Рахман. Австрия Қозан орасын яқын айталар. Политика политика, бизнес бизнесом. Австриядан келген 25 ішмәкәр нинди проектлар тәқдим итә. Ішлікле советтан Гүзәл Әлімова репортажы. Документы бар, жері юк. Ауыл жерінде яшеп, біздің бір сутый жеріміз, бәрәңге отыртырға жеріміз юк. Мәсәләгә Руслан Сынджинов ашықлы кертергә тырышты. Юлда юк, үміт тә бітіп кенә бара. Юлсызлық кеше ғұмырларын алып китә диләр Бейіктау районының Байкал ауылында. 50 йортлы 30 кешеле тұрақпунт бүгін өзен диңгіз ортасындағы ялғыз утрауға теңле. Ашығыш ярдәм һәм янғын сүндірушілер кіре алмау себепле өлім ұшырақлары бар икән. Әммә ауылда 50 кеше болмаса юл программасына кіре дә алмайсың деп қулғына сілтейләр жауаплы жетекшілер. Хәлне исә ашықлар үшін ауылға Нияз Рахман юл алды. Камазлар вата, мен сен айтам, груженые. Күрші Шепшеқылда тұрушы Дамир Ғыбайдулин бізіні уазында Байкал ауылына алып бара. Боқырдан башқа транспорт өте тұрған түгіл, ел үстінде фожиға болған баракта қола. Байкал ауылына небары бір шақырым қала, мына шушында юрт болған. Көргенің ішінде мұнданың барты қазір харабалары ғана отырып қала. Мұнда янғын шыға жерлі халық фикіріне қарағанда, нақ мына юлсызлық арқасында берігі ашығыш ярдам машиналары құтқарушылар уақытында келіп жете алмай, нәтижеде әлігі үй ішінде екі кіші янып өлді. Юрт қожалары мұнан 2015 жылда көшіп кетті. Әлігі ташландық тұрақта белгісіз адамдар яшаған, рұқсатсыз де жерлі өз идара рәйісі. Облюбование, наверное, бомжи какие-то. Мне без аны, аларны хар выяснять идалер. Паян келіп жатқандар анда. Кировской области у кішілер. Байкалның өзіне де кіріп шыға тұрған түгіл, транспорты болған жерлі халық машиналарын ауыл шетінде қалдыра. Жында үсті қалдырабыз, әлі мына соседний ауылда. Анары жаяу кірабыз. Яз күні бір музейге ауыртты. Яз күні келді, жартыласы да скорый қалды, кіре алмады. Скорый кірген болса, лишан қаладыры. Жартыласы да батып қалды да, сонда бізге скорый да кіргені юын. Өлдім ол кіші? Өлді. Ғұмыры бойы Байкалда яшаған 75 жасты Кәбір Бабай Гәрәев қатты ана шушындай ояныш ұшырақны еске түсіре. Бүгін ауылда пропискадан небары 26 кіші һәм 50 йорт. Мұнда кибет та, фельдшер акушерлық пункты да, мәктеп та юқ. Жай күні кіші көбінде сөзде йоқ. Рузида Пашакирова Байкал, Шипшықлы һәм Бүрілі орасын 33 жыл таптай қаттасушы болып ішлеген ханым, мұнда елінің ғұмырда болғаны болмады. Хәтті 826 шақырымдағы янғыннан соң да жерлі жетекшілік көрінмеді дей. Мен көрмедім. Мен қазір мұнда бұл тереде өзім ғана қалдым. Алтыдан соң мен орамға шықпаймын. Ну, администрация өкілдері мұнда келіп қарап жүрмейді енді. Жоқ, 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 келген кіші жоқ. Еміштер бүтін кіші мұнда жерлер ала башлай, тұра башлайлар. Природа нарушится. Мына шулай деп. Шуңа көрә сізге юл керек түгел дейләр инде. Ие, керек түгел сізге. Халықтың азлығы шыннан да юл болуға киртә була ала, чөнки төрле программаларға эләгү өчен пропискада ким дигәндә 50 кеше кирәк. Расстояние анда 2 километр почти юл тартырга кирәк. Бөтен дамбалары белән ниләре белән бергә 10 миллион китер. По федеральной программе выделения финансовых средств не было. Быйыл исә ауларға юллар салу бойынша районға федераль программы қысаларында бір нинди финанслар бөлініп берілмәді. Шуңа күрә тұрақ пунктларға етілші бір юл да салынмады. Байкалда аның қашан болашағын түгелгін әйте алмайым. Юлсызлықтың ауылыны бітіруші бірінші сәбәп дейулері қақ. Қазір мұндағыларға көрші барақтағы көбік яңғыннан Құдай сақлауына ғына мүттәнерге қола. Бейіктау районынан Нияз Рахман, Марат Саидгараев, Яңа ғасыр каналы. Қойдадар юл йоқ, қойдадар міне сифатын ашар. Республиканың юл қожалығы министрлігі халықтың фикрін білдіру үшін мақсус сұраштыру өткере башлады. Министрліктің сайтына кіріп, сұрауларға жауап беруге керек. Юлларда шықыр-шақыр, яңғыр құйылары йоқ, ішік алларында ерлік те түгел. Автомобиль қожаларын тағын нәрсе бұршығаны хақында, Вайзер Шаймарданов. Мене шундай шықырлар машина йөртүчеләр өчен зур күңелсезлекләр тудыра. Айрыша яңгыр вакытында бу Казанның Урицкий урамы. Ә менә Бухарский урамында хәлләр тагын да мөшкел. Машина йөртүчеләр генә түгел, җәяүлеләр дә зарлана. Там по той улице то же самое. Ехать невозможно, идти невозможно.
страшно ходить. Бұл ұңайдан халық фикрін есепке алу үшін транспорт министрлігі сұраштыру өткере башлады. Өз бәйеңні беру үшін аларының сайтына кірге керек. Сұраштыруда барлығы үш сұрау беріле. Біріншісі, соңғы 2 елді шәхарда ел сифаты яқшырды мәлі юқман. Икінші сұрау, баша түбәклер білен шағыштырғанда Татарстандағы ел тұрышы яқшырақ мәлі нашарақ ма? Хәм үшінші сұрау, еллар сифаты именлік шараларынан сіз тулайым алғанда қынағат мәм? Әлігі сұрауларға тәғдім етілген жауап вариантларын анкетадағы сыман бары тек сойлап, тауыш беруге ғана керек. Дұрыс сұраулар ғымуми язылған. Мәселен, ең зұр проблемаларының бірсе, ішік аларындағы хәл турында сұрау бүтінлі айу. Әгер зұр трассаларда түзіклендіру үшілері дайми башқарылып тұрса, бірде юллар еллар бойы жемірік келіш еді. Юллар, жұртлар арасында начар, қарамайлар. Основной трассаларыны начальство көп жүрген жерде бик яқшы. А вот варах вот, ну, как бы, надо бы заняться. Республика транспорт министрлігі білдіргенше, Татарстанда бұл 1500 километр юл түзіклендірілген. Бұл бүтін юлларының 5% деген сөз. Мы в середине года получили поручение. Ел ортасында бізге ішік олларын түзіклендірілге қоштылар. Қазір біз 491 ішік олдың рәтке кетірдік. Жылайда машина үртвешілер түп юлларыны яқшы дей бәйелі бігірек та башқа түбәклер білен чағыштырғанда. Башқа регионларға қарағанда ебетірек. Юллар тұрышы бойынша сұраштыруға нәтижелеріні есе ел ақырында ясай айшақлар шонасын кімнің неші кішілеуіне қорап бәйеді беріләшек. Ойза Шаймарданов, Салават Мухаммадулин, Александр Лабанов, Яңа ғасыр күналы. Юллардағы хәліні бүгіні құйы тұманды қотлауландырды, ол күні бойына дерлік сұзылды, сүрім деп қафуға қалушыларда болды. Татарстан гидрометеорология өзегінде есе аңдыларына тұншыландырырға ұшықтылары. Сүрімді түтінді йоқ, бұ небары жылы хава ағымы арқасында барлыққа келген тұманғына деп аңлаттылар. Қош ясым деп көз шығаралары Сарман районының Жәлел бестесіндегі тұрыш шишмәсі білен бәйлі рәуішті келіп шыққан уақиға тынарға ойламай. Жерлі қалық бестенің езі қоша шишмәнің табиғи матурлығын жүйдірділар дей. Жетекшілік есе ауылға су күрті үшін тұрышабыз деп жауап қойтыра. Әмі мұндай бәхә түгілді ешөшілер екі ақында Лесен Сабиры ұтылмады. Бұ шишмәні біріншілерден болып ашқан кіші Рәхима апа. Бізді ұйышуға 60-шы иллар башынан ирі білен мұнда келіп ерім. Ярты ғасыр шишмә суы тәңге, шифа, жанға дәуа. Қадырлы орындағы өзгәршіні шәксі бәләсі кебі қабыл ете. Кіріптеген әрі өне бір ұзғанлар. Тегенде ұрғанан тұрсан қайдар ұрғанлар. Шишмәсіз қалабыз, бізді халқы ноябір башында бізге шулай деп шалтыратты. Олар мұнда башланған тізіліш ішлері білен келішмей, халық оңайлығы үшін ішлене дейді хакимиет. Бұл су келе бізге Шалдыр шәхәрінден 110 километр келе, аны шестатасы бар, қан башқа технологический процесс бар, шуна көрі ол қибаттаған. Халыққа үстіне түшәу етінді, шуна көрі енді біз бұл мәселені шықтай болса тарихларына арттырмау яғында. Шуна су бәйесі де республикада ең юғарысы кубометрі 50 сум тұра. Бір километр бада бұл тартылған біздің источниктан бұл хәтя бі 9500 кубометр сутқаға су алып бола. Біздің потребность бір сутқаға 2000 кубометр. Скважина шишмәні жимірі хисабына орнаштырылды дей халық. Фикір алышу социал шитерлерді де бара. Бұл матурлық білен хызурланырға Сенкевич та келген еді. Неші құллары көтерілген бұл біт әти бабаларымыздан қолған табиғат хайкәлі. Шарлауық енді көптеннен йоқ, сұл тарғына улақтан аға. Әлікшіннан да шишме башқа шырак бұла. Оның шарлауықлы шырларын шушы фотолардан көрерге мүмкен. Қазір үш тұрбауырына біреугіне. Жәлел халқа екі скамияны дай уалта. Единственная ошибка администрация района. Сарман районы хәмбесті хакиметі хаталанды. Олар халықны ішінесі хәм ішленген ішлер хақында уақытында хабары етмеді. Социал шилдерлерді де мұндай шаушу болмасы еді. Жерлі халық сөзлерінше тұрыш суы шергегіне яракла. Фильтр құйылмаса сантехника тез арада яраксызға айланашек. Хакиметті білдірулерінше бұл хәлден шығуның бір юлығы. Қазір мұнда суның яңа шығанағын үзлейлер. Артезиан скважынысы бұрауларға ұлайлар. Республика өйделі 6 миллиона 530 рублей. Республика су шығанағын қара үшін 6 миллион 520 мүмін сумақша бөліп берді. Онды шығанақ бар, әмі ол бестеден 20 километр ирақлықта орнашқан. Оны өзләштіру, проект документларын әзірләу, анализ ұздыру, коммуникация салу, жәлілге қадар 2 шілтер сұзу үшін 600 миллион сумақша керек. Мәселе хәл етілген арада халық суны шешме һәм урам қиыларынан алатыра. Бұл айғына шықмай біздің бір 6000 бұла жуынса. Аллаға шүкір молай өзге ер тұрсызды біле тұра. Отына сайын шул келіп ала кетіріп қоя мұншаға. Шейшірген де олалар енді анамыз налын.
Көптен түгіл ұзған референдумда бестенің 60% халқы қатнаша. Олардың 70% өзара салым ақшаларын зиратына тізіклендіру, балар майданшықлар ясау хәм урам қиыларын ремонтлау үшін тауыш бере. Сарман районынан Ләйсән Сабирова, Илшат Аюпов, Яңғасыр каналы. Жерлері қағаздегіне қолған Петрович районының Ленина Кокушкин ауылы халқы бәрәңгі участоклары үшін сутлашауалардан 24 ел бойы файдаланған кишерліклерін тортып алғаннар. Оларны исә 90-шы йыллар башында әлекеге училище бөліп бере. Улы колледж итеп өзгертілге жерге башқа хужа табыла. Бүгін ауыл халқы яңадан сутта ұшырашты олар ешірмей. Район шәһәрге яқын, ауылының табиғаты да ескетерлік. Жерлерге көз салушылар жетерлік деп зорлана халық. Ауылда ешеп те кәже сары ғыммен мал туарда өстіре алмаған халық білен Руслан Хыснудинов аралашты. Гарлик, нешек гарлик мәскәйінде, біз енді қазір мәскәуге прокуратурларға да яздық. Ленина Кокушкин ауылы халқы сут елін таптап, тәмәм ары біткен 17 кіші жер үшін күреші. Алар әлекегі өшелеші қызметкерлері жеріні 90-шы еллар башында ол бөліп берген бола. 1993 жылдан башла, береді Ленин Кокушкин халқы харья сайын бәрәңгі отыртқан хар кішіге 15 суты жер бергенлер бірнеше елелік жерлерін тартып алар. Жерменім шуша екінші рәт дайынды. Хамид Ғиззаддинов өзіне кіліп санаған бұл үшесті кәйінді 5 жыл бәрәңгі отырта алмай, әжір салымын аннан сұрайлар. Бұл тұрыдағы қағаз бұйылда келген. Құлақ қаға башлағанын енді білдік біз 2000-ші жылды сездім мен әні. Келді директор үшесіға Краснопер. Уже біздің жерлерге чеше башлады ол. Мен ол уақытта кеткен, мұндағы сапытуда сотрудниклардан, мастерлардан, нелерден Улныйларын требует авашады госсакытларына. Жерні бөлі берген өшіліші өзгәрішілер кешірі қазір ол Қазан авиация техник күлеті филиалы ұшастықларда аның қарамағында. Граждандар өз вақытында бұл ұшастықларына рәсімеләштіріп үлгірмеген. Сұңырақ межалаушы ешмаға еріп қарағанлар тек бірне де барып шықмай, шынки қолларында бары акыт қына. Бәрәңгі отырта біз. Бізнің бәрәңгі отыртқан жері бізге грешкі шешелер еді істіне. Бір ел отырттық, екі ел отырттық. Біздің жеріміз бетінде нағыл отыра башладылар. Біз енді неше ел жықлап болмаймын. Бүгін екі түн енді мен жықлай алмаймын. Нәрсе, тағын нәрсе болар енді. Нешілер біз енді деп. Ауыл жерінде ешіп, шушы пенсияға шықтық. Қазір бары бізді, біз пенсия ешінде кішілер еме. Біздің ұжы жеріміз жоқ. Біз ауыл жерінде ешіп, біздің бір суты жеріміз бәрәңгі отыртырға жеріміз жоқ. Сот отырышлары 2016 жылдан берлі дәуам ете, тек бар процесларда күллият файдасына тәмамланған. Бүгін ісе жауап беруші ақ Петрович районы башқарма комитеті. Граждандар аннан тартып алынған ұшастықлар орына ауыл ішінен башқа майданлар бөліп беруіні сұраған. Тек оңай жауап болмай, шыңа көре сотқа мұрашағат етелер. Тек келесі язда бәрәңгі отыртырға қиялланған халықтың үміті бүгін де ақланмады. Жауап беруші ақ мәхкәмеде жоқ еді. Отырышыны 29 ноябрьге көшірділер. Петрович районынан Руслан Хыснудинов, Ренат Сафин, Яңағасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсыз алдағы минутларда. Татарша диктант. Бик матур үзік сайланды. Әм бұл үзік диктант язушыларға бик ұшар беру. Оны кімнер язашақ, қам неше ел қатнашашақ, Шылпан Қасымова білішті. Үре білмеген күшіктен кімге зиян? Бұл бит сенің туған Әкет Құршақ театры тағдим еткен яңы спектакльден Дина Хисамдинова репортажы. Қазанға Австриядан 25 шешмекер келді. Бұл түрлі предприятие һәм фирма вәкілдері Россия шул есептен Татарстанда да өзлерінің проектларын тұрмышқа ашырға жиналары башқалады. Россия-Австрия шілікті советі отырышы ұзды. 2007 жылдан ұйыштырыла башлаған ұшырашулар маңа қадір бары тек Мәскеу һәм Венадағына барса, бұл Қазанны сайлағандар не үшін? Жидди ниетлер туплап келген қонақлар білен Гүзел Алимова аралашты. Ол Австриядан Қазанға жіберілген делегация составында шақты жауаплы кіші. Россия һәм Көншығыш Европа білән ішләу бойынша түбәк менеджері. Қазір түзіліш үлкәсінде ғамәлге ашырылушы бірнеше проект бар. Сүт жетіштірушілер білән қызметтәшілік арттырыла. Татарстанға әлігітір продукцияны ішкерту жиһазларын тәқдим итәбез. Россия Австрия ішілікле советі ол үзінә күрә бизнес проектлар білән ортақлашу, элемтәләр урнаштыру мәйданы. Мы открыты для взаимовыгодного сотрудничества и нацелен на создание максимально комфортных условий для инвестиций в нашу экономику. Қазір Россия территориясында Австрияның жүздеген фирмасы үшілі қызметтешілікнің рекордлы көрсеткішлері 2013 елда болған. Сәуді әйләніші көлемі 6,6 миллиард евроны тәшкіл етті. Тек санкциялар аяқ қолыны бейләген. Политика, бизнес-бизнесін. Сәйесет білен, ә бизнесің өз қанунлары, шмекерлер бит олар нешік нәтижелерек тобыш олық оқында ойлай. Россияда есе мұның үшін шортлар бар.
Быйыл олға кетіш сезілі 7 ой ішінде Россиядан Австрияға жіберіліші экспорт көлемі 41% қортқан қызметтешілікіне машина тізіліші, энергетика, тұрақ-коммунал хұжалық үлкесінде жейілдіре шеклер. Қазір Россия территориясында Австриядан 500-леп компания ішілі бірсі де санкцийлерді бизнесін тұқтатырға жиынмай. Вазғиет оңай яққа өзгері деп үмітленеміз. Австрия шоқты кішкіне әйл, әмі 8 миллион халқына 22 университеті бар. Бизнес башларға тілеушілерінің де өзлеріне шақыралар. 1 ел ішінде Австрияда 40 мүн предприятия барлыққа келген. Бұл бір үш күнінде 162 ұйышма деген сөз. Австрияға келеген. Бүгінгі шырашуда келешілерге де қол қойла башлады. Қазан технология фәнни текшірінің университеті Австрияның тонылған компаниясы білен қызметтешілік етешек. Австриядан келген ішмекерлер Қазанда әлі ертеге де болашақ Татарстанда алар, сәнағат предприятияларының ішшенлігі білен таныша. Мұнан тыш республикадағы инфраструктура өсішін де құрайшақлар. Гүзел Әлімова, Игорь Романов, Яңағасыр каналы. Бүгін Татарстан дәулет советі рейсі Фәрит Мұхаммәшин Түбе Новгородта Бірдәм Россия партиясының Еділ бойы федераль округындағы түбек бөліклері жиылышында қатнашты. Шырашуда партияның 17-ші құрылтайын әзірлікіне қорадылар. Ол 22-23 декабрьде Мәскеуде ұзашақ. Соңыра Фәрит Мұхаммәшин партияның генерал советі секретарі вазифаларын башқарушы Андрей Турчак білен де ұшырашты. Бүтін дүния татарлары бірлешіп туған тілді диктант жазаша ғарап әмірліклері Германия, Америка, Құшмаштатлары, Чехия, Әзербайджан 25 ноябрь күні татарстанларына белгіленген пунктларда ертенге ұндау күтелері бұйыл ұйыштырушылар Ояз Ғиләжевнің жұмға күн кеш білен әсерін сойлаған олдан тіркелерге керек мен хәмшінбе күні қойда ұшырашырға бұл турдағы сюжетіні Татарстан хабарларының кешкі 9-ші ортадағы шығарылышында қорағыз. Екі ешілік Мәдіне әлі яңағына дүнияның бүтін матурлығын тонып біле башлаған әмі табиплар оңа қорқыныш диагноз қоя яман шыршы сабыны бір көзсіз қалдырға да мүмкін әмі Швейцария табиплары Зариповлар ғойлесіне ердем итерге әзір. Олар Мәдіненің көзін де әмі күру селетін де соқлап қалдырға вағды әйті әмі 2 отна ішінде 2 миллион ярым сымақша жерға керек. Зариповлар ғойлесі ұлы үрекілі кішілерден ердем де күті. Бәлкі кімдір тузға язмаған концертқа бармай қалыр әліген орасыға ердем итерге тілер. Кіші болайық. Құлардан өбәк, битлерден өбіп кете елама-елама деп. Икі яшлік Мәдіне бек актив бала рәсімнер ясарға пазылар жиярға ярата. Ауру күтмегенде келе оңа. Острый ларингет білен ауырып алды. Шунасың үйде уақыттайын де ерім сезіп алды, што көзі түгі тұрғанда бір көзі тұры, екінші көзі қырғарап кете башлаған. Табипларға яқынырақ болу үшін Нұрлат ғайласы әліге Қазандағы туғанларын да тұра. Башта қылый көзлілі гимнастик ясағыз болышыр дегенлер, әмі баланың хәлі нашарая сыңынан ғына ретинопластомы, яғни көзде яманшыш деген диагноз қоялар. Мәскеу табиплары көзіне оларға керек деп айты. Әмі Швейцарияда соқлап қалырға уәғде бергенлер. 1 200 000 ақша жиып, бірінші химиотерапияға да барып қайтқан енді Мәдіне. Хәзір көзіне соқлап қалу үшін 2 атна ішінде 2 500 000 сум ақша жиярға керек. Мұғжизалар бар ол. Нәк бір атна әлік Буадағы Данис Қайымовта ерірге қиялан ағынайды. Әйяңа елдан сұң енді күтілген операцияға барашақ. Біздің каналда оны хақындағы сюжет эфирға шыққа жығайлы бір атна ішінде 600 мін сумақ шажия. Бұтын Татарстан, бұтын күрген күшіге бізден бек зұр рәхмет. Әбу Зирек Норасы Орша районынан оның ғымырын соқлап қалу үшін 900 мүн сумақша керегеді. Әлігі сюжет эфирға шыққаннан сұң кереклі суммы жиылды. Февральда әделеге Германияда операция сойшықлар. Мәдіне де мұғжизаға ашана 2 ешлі қызшықның дүнияның бүтін матурлығын 2 көзі біленді көресі келі. Татарстанда ешеген хәр бір кіші 10 сум ақша жіберсе де Мәдіненің көзін соқлап қалу болашық. Айгүл Бәдірдинова, Александр Лабанов, Яңағасыр каналы. Бүгін Минзеледе яңартылған паркта герой шағир Муса Жәлілге бюст ашылар. Шәһәрнең педагогия көлеті һәм үзәк урам аның исемен йөртәсен ашылышына шағирның қызы Шулпан Жәлілова Қазан Кремле музей тыйылығы директоры Зилә Вәлиева да қайтқан иде. Минзеле қаласы Муса Жәлил үшін ят түгел, ол фронтқа киткенше бирдәге педагогия көлетінде хәрби сәяси курсларда білім алған. Туған тілді сөйлешмеген бала үрі білмеген күшік көбік әкеет құршақ театры сәхнәсіннән әшулай деп әйтірге тілейдер. Ертегі премьера үрі білмеген күшік спектаклі қойла. Аның еші бұңға тәсір ету күші нинди хәм пьеса авторы Рузәл Мұхаммәшин премьер алдыннан неге дұлқынлана толырақ Динах Самдинова. Тонылған
Ахын шағыр сүзләрі һәр кемгә таныш. Геройлар да классик татар әкиятінен. Татарстан халық артисты Рәмзия Фәйзуллина, мәсәлән, Кәҗә бәтие қуршағын йөртеп. Кәҗә бәтиләр бит инде алар қояғына сикереп йөрмиләр, қойдағына кірмиләр. Бір теге қорлыған яфрақларынан кимірмеген жерләре қалмыйлар. Кірейдә бірәр тишек тауып кірелер икән. Менә бу да нәк шу. Нәни принц әйткән бит әле, мы в ответе за тех, кого приручили. Менә Галидә бу фраза яңгыраштаба минемчә. Гали исемле малай кешкенә дусларын Акбай исемле кешек белән таныштыра, ләкин май-май өрә белми. Монда әдәби алым аркылы туган телне белмәүчеләргә ишарә ясыйлар. Хәзер сез минем белән дус булмыйсыз мы инде? А, дус булабыз инде. Балаларга бигрәк тә белә бүгенге балаларга кирәк булган менә бу тема күтәрелә. Шул теманы менә без балаларга җиткергә, уйлыйбыз, әйтергә, телебез инде туган телеңне белү кирәк. Ничек кенә булса да, нидегенә прикатлар указлар булса да, туган телне белү ул кирәк. Әсәрне сәхнәгә кую өчен 2 елдан артык вакыт үтә. Спектакль өстендә яшьләр эшли. Көйләр авторы Илмир Низамов, пьесаны яшь шагыйр Рүзәл Мөхәммәт өчен яза. Автор премьера алдыннан нык дулкынлана. Балалар өчен иҗат итү катлаулы ди ул. Үзем яшь әти булмасам, мин аңа алынмас идем дәдер. Ләкин үземнең балам булганга һәм үземнең балачакта нәрсәләрне яратканымны искә төшереп, хәтергә китереп, мин менә безнең буынга да, алар буына да шарга мөмкин булган уртача бер шундый әсәр эшләргә тырыштым. Туган телгә мәхәббәт, батырлык, тугрылык, дуслык кебек асыл төшенчәләргә өйрәтүче өрә белмәгән кеше хәбәрләре әкиятенең премьерасы иртәгә, аны шулай ук 25 һәм 26 ноябрьдә дә карап булачак. Әкият 5 яшьтән алып, аннан да зурак балалар өчен каралган. Динә Исамдинова, Әмир Зәлүшев, Яңага Сыр каналы. Шығарылышыбызны ғадәттәгечә спорт яңалықлары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Тиздән Татарстанда беренче киберспорт ярышлары башланачак. Башка нинди яңалықлар белән сөендерәсең? Безнең Татарстанның ике хоккей командасы җиңү яулады. Ә менә волейболчылар инде 2 ел рәттән җиңү ачтын татаганы юк иде. Алар да уңышлы серияне өзергә мәҗбүр булды. Спорттагы бу һәм башка яңалықлар турында кыска рекламадан соң Яңа ғасыр каналында гына калыгыз. Нефтехимик хоккейчылары Бишкә 2 исәбе белән үз бызында Металлургны җиңде. Акбарс Уфада Салават Юлаевны Бишкә 0 исәбе белән тармар итте. Ә менә волейболчыларыбыз җиңелүгә дучар. Зенит Казан волейболчыларының 64 уенга сузылган уңышлы сериясы өзелде. Владимир Олегны уенчылары 2 ел дәвамында Россия чемпионатында барлык көндәшләреннән өстен чыгып килде. Татарстан клубы Санкт-Петербургта җиңелүгә дучар. Кунаклар беренче партиядә генә уңышка иреште. Аннары хуҗалар өстенлекне үз кулларына ала. Нәтиҗә 3-1. Зенит Казан уенчылары инде 9 көн читтә ярышларда йөри. Узак вакыт юлларда йөрү үзен сиздертте. Владимир Олегны фикренчә бу җиңелү аларны күктән җиргә төшерде. Башкалабызда кыска дистанцияга йөзү буенча ил күләмендәге ярышлар төгәлләнде. Җиңүчеләр хәзер Европа чемпионатына әзерләнә. 860 спортчы 5 көн дәвамында Су спорт сарайында җиңүчеләрен ачыклады. Казанда йөзү буенча Россия чемпионаты тәмам. Екатеринбург кызы Елизавета Казанга икенче тапкыр ярышка килүе. Бу стартта ул брас алымы белән 100 метрны үтте. Бассейннан чыгуга хис кичерешләре белән уртаклаша. Мне очень нравится. Монда миңа барсы да ашы, ойыштыру дәрәҗәсе югары көндәшлек бик көчле ярышларда. Татарстан данын 67 спортчы яклады, 43 ир егет һәм 24 хатын кыз. Нәтиҗәдә бассейн хуҗалары 6 медаль белән бүләкләнде. Республикабыз атлетларында 3 алтын һәм 3 бронза. Александр Красных 200 метр дистанциядә ирекле стиль белән йөзүдә Мәскәүдән килгән көндәшен ярты секундка артта калдырып чемпионлыкка иреште. 400 метрда да ул беренче. Тагын бер өметле спортчы 18 яшьлек Эдуард Вәлиәхмәтов 400 метрда комплекслы йөзүдә алтын медаль иясе булды. Иртәгә Казанда нәфис гимнастика буенча ачык турнир башлана. Спортчылар өчен бу зур тәҗрибә һәм яңа җиңүләр дигән сүз. Катнашучылар Олимпия уеннары чемпионы Дарья Шкурихина призлары өчен ярышачак. 450 спортчы чыгыш ясар дип көтелә. Пермь, Түбән Новгород, Саратов, Түмән, Мәскәү, Санкт-Петербург, хәтта Хиндстаннан да спортчылар киләчәк. Казан яшьләре ярыш хуҗалары буларак бәйгеләргә әзерләнә. Айрым һәм төркем күнегүләрендә осталыкларын күрсәтергә җыеналар. Ачылыш тантанасы иртәгә кичке 4-тә башлана. Җиңүчеләр 25 ноябрьдә билгеле булачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирдә һава торышы.
Явных с погоды сервиса мәхлүмәте буенча, иртәгә көн якын чыгышта. Бүгелмә болы ознакайда болытлы һәм яңгырлы, кич белән куар булу ихтимал. Температура төнлә 1 көндез 2 градус җылы. Төн якын чыгышта Түбән Кама Октаныш Алабугада болытлы һәм яңгырлы көннәр көтелә. Төнлә 1 көндез 2 градус җылы. Төн якта Минзәле, Эгерҗе Минзелеевскида болытлы һава, яңгыр булачак, кич белән җепше куар булу ихтимал. Температура төнлә 0 көндез 2 градус җылы. Төньяк батышта орша, Кукмара болтышта урны белән яңгыр көтелә. Әмнә көндез шулай ук кар явачак. Температура төнлә дә көндез дә 0 градус. Көньяк батышта Болгар, Бош, Үпрәледә яңгыр һәм кар булу ихтимал. Температура төнлә дә көндез дә 0 градус. Үзәктә Чистай, Нурлы, Аксубайда болытлы һәм яңгырлы булачак. Температура төнлә 0 көндез 1 градус җылы. Алда көннәрдә бераз суыта, юлларда бозлау булу ихтимал. Игътибарлы булыгыз. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмәт. Тапшыруны иганәчесе Ашык акционерлык җәмгыяте Марбия Фарм. Гриппа флю даруын тәкъдим итә. Грипп белән салкын тиюгә тормышыгызның ямен бозуга юл куймагыз. Гриппа флю. При насморке, лихорадке, ознобе. Гриппа флю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Гриппа флю. Умеренная цена. Спешите! Уникальное предложение от санатория «Шифалы Су» и «Жминботы». Для членов профсоюза и их семей путевка санаторная от 1990 рублей. И «Жминботы» шифаханасына түрле нәлештә дәваланырга мөмкин. Хош казаны, ишек, хәрәкәтләнү органнары, нерв системасы ныгыту, мәдәләр алмашу бозылуы һәм башкалар. Шифахананың өстенлекләре – «Шифалы Су», түрле дәвалану ваналары, ләм белән дәвалау, заманча дәвалау базасы. Башкалабыз Казанда төнлә йом төшемнәр көтелми. Әмнә көндез кар һәм яңгыр булу ихтимал. Температура төнлә дә көндез дә 0 градус. Төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы тергемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы шулай ук югары 91%. Магнит бураны булу ихтимал, үзегезне саклагыз. Әлегә менә шулар сезне һава торышы белән Альбинышка таныштырды. Кәйфләрегез һәрчак күтәренке булсын. Сау булыгыз.